7-20-25 бағдарламасының атын жамылған жарнамалардан сақ болыңыз. Мұны баспана ипотекалық ұйымының басқарма төрағасы Қайрат Алтынбековтың өзі ескертуде. Қараша халыққа ғаламтор мен әлеуметтік желілер арқылы құрылыс компаниялары мен тұрғын үй кооперативтері 0-20-25-519-25-510-25 сынды түрлі акцияларды белсенді ұсынуда. Алайда олардың ешқайсының шарттары 7-20-25 бағдарламасына мүлдем сәйкес келмейді. Осы мәселенің мән-жайын айтуға баспана ипотекалық ұйымының басқарма төрағасы Қайрат Алтынбеков тікелей эфирге шықпақшы. Қайырлы кеш, Қайрат Төреғұлұлы, соңғы уақытта 7-20-25 бағдарламасының атын жамылған жарнамалар қайдан шығып отыр? Олардың көздегені не? Өздеріңіз білесіздер, президенттің қолдауымен 4-ші шілдеден бастап 7-20-25 бағдарламасы жұмыс істей бастады. Сол аясында бұл бағдарлама өте біздің азаматтардың сұранысына үлкен сұранысқа байланысып жатыр, сұранысқа пайда болып жатыр. Сол ретінде айтатын болсақ, осы бағдарламаның аясында бір жаңа өзінің жарнама ретінде бір құрылысшы компаниялар немесе басқа да бір кісілер өз пайдасына жаңа осы сандарға ұқсас басқа сандармен өзінің жарнамасын жүргізіп жатыр. Мысал ретінде айтатын болсақ, 0-20-25 деген сияқты бір бағдарламалар шығып жатыр. Ол жерде үңіліп қарайтын болса біздің азаматтар, ол жердегі 25 деген санымыз біздің бағдарлама бойынша 25 жыл болатын болса, олардың жаңағы жарнамасында ол 25 ай. Сол үшін біздің айтып өтуге келіп жатқан біздің ойымыз, ол жердегі мәселе жаңағы біздің азаматтар сол жаңағы жарнаманы қарағанда мұқият болса, өздерінің жаңағы санына, несіне қарай. Сол ретінде мысал ретінде бір мысалды айтып өтейін. Біздің азамат 10 миллион теңгелік тұрғын үй алатын болса, ол жердегі алғашқы жарнасы 2 миллион теңге болады, 20%. 8 миллион теңге несиені 25 жылға беретін болсақ, ол жердегі ай сайын төлемі 56 мың теңгенің арасында болуы тиіс. Одан артық ешбір төлем, ештеңге оған қарастырылмаған. Осыған біздің азаматтар мұқият болса дейміз. 7-20-25 бағдарламасының баламасы ретінде осындай жарнама жасауда алаяқтыққа жатқызуға бола ма жалпы? Ипотекалық компанияның ендік әрекеті қандай болмақ? Бұл жағдайды біз алаяқтығы деп айта алмаймыз, өйткені ол әркімнің өзінің жаңағыдай жарнамасы, өзінің жаңағыдай бизнес, жаңағыдай өзінің несіне байланысты. Бірақ біздің айтайын деп өткенде, бұл жердегі айтайын деп отқан бір жағдайымыз, біздің азаматтар осы несиені президенттің бағдарламасынан алайын деп отқан несиесіне алданып қалмай, жаңағыдай айтып өткен, жаңағыдай біздегі жаңа үлгі ретіндегі айтып өткен жаңа сандарға қарай соны салыстыра отырып алданып қалмаса деген біздің жаңа осы жердегі айтып отқан осы біздің өзіміздің арнайы жаңағыдай жағдайларымыз бар. Мемлекеттік 7-20-25 бағдарламасы бойынша бір айдан астам уақыттың ішінде қараша халықтың қызығушылығы қандай? Баспанаға өтініш түсіріп жатқандар қаншалықты көп? Осы уақытта бір айдан астам көлем өтті біздің бағдарламаны жұмыс істеп жатқанға. Оған осы жағдайда менің ойымша бір өте жақсы қарқынды жұмыс жүріп жатыр. Ол мысал ретінде айтатын болсақ, қазір біздің серіктес банктерімізге қазірдің өзінде 18 миллиардтан көп астам жаңағыда сұраныс түсіп жатыр. Оны біздің серіктес банктер қарап жатыр. Соның ішіндегі қазіргі жағдайда 12 миллиардтан артық несиелер уже мақұлданып, қазіргі жағдайда уже беріліп жатқан жағдайларымыз бар. Сол ретінде үлкен қарқынды жұмыс жүріп жатыр. Сұраныс та өте үлкен. Тікелей байланыста баспана ипотекалық ұйымының басқарма төрағасы Қайрат Алтынбеков болды. Тұшымды ақпаратыңызға рахмет.